Ей, зомбилар, не істеп отырсыңдар? О, мен тойып тұрмын, мұғалім. О, мен енді торт жей алмаймын. Жоқ. Бұның барлығын асханашы білдірді. Мен оны сазайын тарттырайын. Ей, балдарға неге зиян тамақ бересіңдер? Енді ол асқазан көтере алмай жатыр денесін. Біздер енді качок боламыз. Спорт зал. Мен качок боламын. Мен штанганы оп-оңай көтеремін. Мен қанаттарым дұрыс жаттықпаған, өйткені мен дұрыс ұша алмаймын. Мен отжимание жасап качок боламын. Мен секірейін, сол кезде арықтаймын. Ох ты! Жүзу спорты, мен жүзсем арықтаймын. Ах ты! Е, мен жүгіремін, мынадан қашамын, мен қорқамын ғой. Мен качок боламын. Менің салмағым ауыр екен ғой. Менің өзімде күш көп болып келе жатқанын сезіп тұрмын. Мен енді мынау спокойно көтеремін. Йоу, жүзу спорты. Мен жүзіп арықтап качок бола аламын. О, штанг көтеремін. О. Ай, мен істей алмаймын. Былай ше. Е, мен күшім толып келе жатқанын сезіп тұрған жоқпын. Сәбіз, брокколи. О, қандай жамандық. Мен мен скелетін, мен, ай, мен скелет екенмін шындап та. Качок болу. Ары қарай. 432 изумруд керек. Качок боласыз, допинг. Мен спокойно 150 отжимание спокойно жасаймын. Мен 200 метрді 5 секундта ақ не істеймін. Енді сендер денелеріңді сынайсыңдар. Качок болғандарыңды қараймыз. Жоқ. А, менде бір идея келді. Шар қойып көтеру керек, сондай жеңіл болады. Мына да. Мен спокойно көтерім. Жоқ, жоқ, тек бұл емес. Тек бұл емес. Ах ты, шықпады. Маған бір идея келді. Мен көп дайындалып едім ғой. Мен анау бургер жеп ал. Семіріп көтересің. Е, көрдіңдер ғой. Мен қанаттарым әлі жаттықпаған секілді. Ах ты. Ерте алып көтеремін қазір, сондай жеңіл болады. Жоқ, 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 шындап та жоқ. Ей, сен неге маған олай істейсің? Скелет. Мен көп дайындалдым ғой. Жоқ, жоқ. Мен өте мықтымын. Көп дайындалдым мен себебі. Жарайсың. Ха-ха-ха-ха, көрдіңдер. Өте молодцы. Мен качок болдым. Допинг ішіп. Этнозомби плюс 5, мұрынбоқ 5, зомби 3, 3, а, зомби 3, сосын мынау эндермен 3, крипер минус 3, және де мынау ұшып жүретін бір бәле бар емес, сол 2 алды, ал паук 4 алды, ал скелет 3 алды. Айтқандағыдай осылай болды. Достар, осы видеоға 10 шақты лайк жинап тастайық. Сол кезде келесі бөлімді түсіретін боламыз. Лайк басыңыздар осы видеоға. Айтқанда лайк басыңыздар. Дәл менің видеома салыңыздар.